Қымбатты білім алушылар, Алматы мемлекеттік политехникалық колледжінің арнайы пән оқытушысы Ізбасарова Жанат Мұхтыбаевна. Бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы программалық қамтамасыз ету және виртуалдық машиналар. Сабағымыздың мақсаты программамен қамтамасыз ету туралы түсінік қалыптастыру, студенттерге виртуалды машина ұғымы мен ерекшеліктерін таныстыру. Сабағымызды бастамас бұрын бағдарлама ұғымына тоқталсақ. Бағдарлама дегеніміз магниттік тасымалдаушыда файл түрінде сақталып, әрбір адамның командасы бойынша компьютер жадына жүктеліп, орындауға арналған машина тіліндегі нұсқаулар жиыны. Бағдарламалық жабдықтама бұл кез келген есептеу жүйесінің бөлігі. Бағдарламамен жабдықтаудың құрамына программаларға қажетті мәліметтері бар файлдар да кіреді. Компьютердің әрбір құрылғысының жұмысын драйвер атқарады. Драйверлер арнайы диск түрінде шығарылады, немесе интернет арқылы табуға да болады. Компьютердің бағдарламалық жабдықталуын 3 топқа бөлуге болады. Біріншісі жүйелік, жүйенің жұмыспен қамтамасыздандыру. Қолданбалы, қолданушының мәселесін шешу үшін. Үшіншісі сайманды, жүйелі программалау. Компьютерде сақталатын барлық программалар оның программалық жабдықтамасын құрайды. Компьютердің программалық жабдықтамасы жүйелік программалық жабдықтама, қосымшалар және программалау жүйелеріне бөлінеді. Жүйелік программалау жабдықтамаға операциялық жүйе, драйверлер мен утилиталар жатады. Операциялық жүйе компьютердің жұмысын басқаратын басты программа. Операциялық жүйесіз тұтынушыға компьютермен жұмыс істеуге қиын болар еді. Операциялық жүйенің бірнеше түрлері бар. Microsoft Windows, Linux, MS-DOS, Unix. Ал енді құрметті білім алушылар, виртуалды машиналар ұғымына тоқталып кетсек. Виртуалды машина бұл толық оқшауланған бағдарламалардың контейнері, сондықтан физикалық компьютер деп аталады. Виртуалды машина физикалық компьютер секілді қызмет атқарады, ал оның құрамында виртуалды қатты дискілер мен желілік адаптер болады. Виртуалды машиналардың ерекшеліктерін атап өтетін болсақ, ол ең біріншіден үйлесімділік, екіншіден оқшауландыру, үшінші инкапсуландыру, төртінші құрал жабдықтардың тәуелсіздігі, бесінші толық виртуалдану, алтыншы жұптық виртуалдану және ең соңғысы операциялық жүйе ядросындағы виртуалдану болып табылады. Виртуалды машиналар әдетте стандартты компьютерлермен үйлесім тапқан, сондықтан физикалық компьютер секілді өзіндік басқарулар мен операциялық жүйелерді орындап шығады. Өзіндік қосымшалар да бар болады. Сол себептен виртуалдық машиналар толық стандартты операциялық жүйелермен қамтылып, драйверлік қондырғылармен жабдықталады. Қымбатты студенттер, осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Бүгінгі сабақтан не үйрендіңіздер? Виртуалды машина дегеніміз не? Виртуалды машинаның қандай ерекшеліктері бар? Және виртуалдық шындық дегеніміз не?